Шымкенттегі Мұхтар Әуезов атындағы университетке биыл 80 жыл. Мерейтой қарсаңында оқу ордасында президент пәрменімен зерттеу орталық ашылды. Ал оның тұсауын кесу үшін заңғар жазушының немересі Нидерланд мемлекетінен арнайы келіпті. Толығырақ әріптесім айтып берсін. Ректоры Қожымжарова Дария Пернешқызы. Биыл Шымкент қаласындағы Мұхтар Әуезов атындағы университетке 80 жыл. Мерейтойға заңғар жазушының немересі Зифа Алуа Мұратқызы Нидерланды мемлекетінен арнайы келіпті. Кәрі құрлықтан келген қонақ ең алдымен атасының ескерткішіне гүл шоғын қойып, тағзым етті. Университеттің 80 жылдығына арналған мерейтойына шақыру алғанымда өте қуандым. Университетіміз өте мен осында бірінші рет 1997 жылда болдым. Содан кейін Шымкентте болған жоқ. Қазір осында келсем, ол қалада, университетте қатты өзгерген. Университеттің дамуын көруіне өте қуаныштымын. Салтанатты шараға ғылым және жоғары білім министрі Саясат Нұрбек те қатысты. Жауапты ведомствоның басшысы 30 мың студент оқитын білім ордасының ішінен ғылыми зерттеу орталығы ашылғанын қуанышпен жеткізді. Қазіргі таңда президенттің тапсырмасымен 15 өңірлік университет іріктеліп, олардың негізінде ғылыми үлкен зерттеу орталықтар ашылуда. Оның бірі осы Шымкентте орналасқан Оңтүстік Қазақстан өңірлік университет. Сондықтан енді арнайы қаржыландыру бөлінеді. Болашақта іргелі университетті кеңейту жоспарланыпты. Себебі шаһарда халық саны жыл сайын артып келеді. Шара соңында қонақтар оқу орнының жанынан шырша көшеттерін отырғызды. Назерке Күбасова, Ильдар Жунусканов, Информбюро.